Қазақстанның электроэнергия тұтыну көрсеткіші 120 миллиард киловатт-сағат құрайды. Ал оның 118 миллиардын жылу және су электр станцияларымен баламалы энергия көздері өндіреді. Сондықтан еліміз жылына 2,5 миллиард киловатт электроэнергиясын сырт елдерден сатып алуға мәжбүр. Осы тақырып аясында таразды ғалымдар Шерхан Мұртаза университеті студенттеріне дәріс оқыды. Олардың айтуынша, бұл көрсеткіш алдағы 6 жылда сағатына 13 миллиардтан асуы мүмкін. Сондықтан атом электр станциясы тығырықтан шығуға жол ашуы тиіс. Қазақстанда бізде осы салынғалы жатқан атом электр станциясының прототипі жұмыс істеп жатыр ғой. 1967 жылдан бастап Алматы қаласындағы жағы ядролық институтта жұмыс істеу барысында 57 жылдың ішінде ешқандай төтенше жағдай болған емес. Бізге салынғалы отырған атом реакторы бүкіл әлем бойынша 227 саны. Оның ешқайсында осы уақытқа дейін ешқандай төтенше жағдай орын алған емес.